Тараздық көп балалана әкімшіліктің алдында түнеуге мәжбір. Жеті баласын жетектеп жеткізуге жағдайы жоқ. Жоқшылықтан тарыққан келіншек бүгін әкімнің өзінен жәрдем сұрай келді. Алайда ақжағалардан кезектен тыс пәтер берілмейтін естіп, тауы шағылып тағы қайтты. Енді қыстың көзі қырауда жесір әйел жеті баласымен қайда барарын білмей жүр. Асыраушысынан айрылған Жанардың жыларман болар жайы бар. Төрт жылдан бері жеті баласын бағу жақыны жоқ жалғыз жесір әйелдің мойнында. Әкімдік өткен жылы екі бөлмелі пәтерге қоныстандырғанмен қуанышы көпке созылмапты. Жаңа қожайын табылып оны қуып шыққан. Кейін қайырымды жандар қамқор бейіл танытып жатақханадағы тар бөлмеге уақытша жайғастырған. Барды мана әкімшіге де жылап бар. Бала шығамын мына. Балама қызым кеп қалды ана уақыттарда. Сабаққа жіберіп қой. Күннен көмек сұрауым керек енді менің. Аппаратерден айтарлар кетіп осы уақытта да бір тоқпайды. Не квартира алмайды бізді. Бала шаған көріпте мен балдарды өлтіріп шығамын керек. Жеті баламды жетімдер үйіне өткізуден басқа амал жоқ дейді ана. Жалғыз айлықпен, ішер аспен киер киімге жарыматық деп жыларман. Қазір айналып жүру мұң мына аядай бөлмеде жан сақтап отыр. Не жарығы, не жылуы жоқ жатақханада қыстауды елестете алмайды. Енді бұл пәтердің де қожайыны шығып, даладағылар түрі бар. Бар үмітін әкімге артқан Жанардың бұл әрекетінен де түк шықпады. Алдына келгенмен алдын ала жазылмағандықтан әкім мырза етегі жасқа толған жанды елемей көлегіне мініп тайып тұрды. Кімге мен қаққа барамын, кім алады мен квартираға? Ешкім алмайды қазір. Мына бала шаға құттай балашам, ешкім алмайды мен. Бәрі үшін шығамын, шығады алмам. Бұл кісілерден көмек болмаса кімнен көмек болады еді маған? Заңға сәйкес кезегіне келген кезде алып. Басқа басымдық жоқ. Мен тек қана Ұлы Отан соғысының ардагерлері мен жетім балаларға ғана. Бұл кісілерге ешқандай көмек жәрдем бере алмайсыздар қазір? Жоқ. Пәтер кезегіне өткен жылы тұрған әйелге баспана қашан бұйырары белгісіз. Тараз қаласы бойынша қазір кезегін күткендердің қатары 8 мыңнан асып жығылады екен. Олардың 1,5 мыңы жетім балалар. Сондықтан Жанар баспана іздеп жүріп аурушаң болған балаларымен жомарт жандардан қайыр күтеді. Алтын алқа алуға да құжат жинай алмай жүрген келіншек пәтерден гөрі лашыққа көбірек ұқсайтын мына бөлмеден айырылса, әкімдіктің алдына түнеуге бел буып отыр. Нұрайын Рахай, Ғани Айдарқұлов, Информбюро, Тараз.